саламатсыздар ма, азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Дүние жүзінде және Қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғалардан хабардар етейін. Бейсенбі күні өткен референдумда Ұлыбритания халқының басым бөлігі Еуропа одағынан шығуды жақтап дауыс берді. Бұл оқиға Еуропаның бірлігіне екінші дүниежүзілік соғыстан бері жасалған ең жойқын соққы деп сипатталып жатыр. Ұлыбританияда өткен референдумның түпкілікті нәтижесі маусымның 24-ті күні жарияланды. Дауыс берген 30 миллиондай адамның жартысынан сәл көбі Еуропа одағынан шығуды қалайтын болып шықты. Бұл оқиға тек одақ емес, әлемдік нарық пен қор биржаларына да соққы болып тиді. Ұлыбританияның валютасы фунт стерлингтің бағамы 30 жыл болмаған құлдырауды бастан кешті. Еуропарламент президенті Мартин Шульц бұл нәтижені одақ үшін де, Ұлыбритания үшін де өте қайғылы, қиын сәт деп сипаттады. Ал британ премьері Дэвид Кэмерон елдің ендігі бет алған бағытын қолдамайтындықтан қазан айында қызметтен кететінін мәлімдеді. Ұлыбританияның Еуропадағыдан шығатын туралы хабар, шетте тұратын британ азаматтарымен оның орнын басып ордақ бюджеттегі үлесін жауатын Германия тұрғындары үшін қандай пікір тудырды екен? Рейтерстің сауалнамасына көз салайық. Германияда тұратын һәм жұмыс істейтін Ұлыбританиялық Хелен Уоллер отандастары ақылға салмай эмоциямен дауыс берді деп санайды. Ал Дюсселдорф арқылы Лондон ұшып бара жатқан Майфути есімді саяхатшы Ұлыбританияға барып оқу мен жұмыс істеу шарттары қиындайтын болды деп қайғырады. Экономист болмасам да алаңдап тұрмын дейді Германия азаматы Юрген Витен. Ұлыбритания Еуропа одағының ортақ бюджетіне жыл сайын 20 миллиард еуроға жуық қаржы құйып келген. Енді бұл қаржының негізгі бөлігін одақтың ең ірі мүшесі Германияға толтыруға тура келеді. Ал Ұлыбританияның ауыл шаруашылығы мен аймақтық дамуына Еуропа одағының бюджетінен жыл сайын 7 миллиард евро субсидия бөлініп келген. Ұлыбританияның Еуропа одағынан шығу туралы шешімін жергілікті оңшылдардың жетекшісі Найджел Фараж қуана қабылдап, енді одақтың басқа мүшелері де жаппай шыға бастайды деп мәлімдеді. Ал Еуропа комиссиясының президенті Дональд Туск ұйымның бірлігі нығая түсетініне сенімді. Жұма күні журналистерге шабыттана сұхбат берген Ұлыбританияның оңшыл тәуелсіздік партиясының жетекшісі Найджел Фараж 17 миллион адамның одақтан шығуды жақтауын қарапайым халықтың ірі банкілер мен бизнестерді үлкен саясатты жеңуі деп сипаттады. Оның сөзінше енді бұл процесс басқа елдерге де тарай бастайды. Еуропа өліп барады деді ол. Маусымның 24-ті күні арнайы баспасөз мәслихатын өткізген Еуропа комиссиясының президенті Дональд Таск өлтіре алмаған соққының бәрі адамды шынықтыра түседі деп мәлімдеді. Ол түңілетіндей себеп жоқ екенін айтты. Еуропа одағына мүше 27 елдің басшыларының атынан айтарым, 27-міз де бірлікті сақтап қаламыз деді Дональд Таск. Ал Еуропа комиссиясының төрағасы Жан-Клод Юнкер Ұлыбританиядан одақтан шығу процедурасын енді көп созбай тезірек шешіп кете беруді сұрады. Еуропа одағына мүше елдердің басшылары маусымның 28 күні бас қосып кеңеспекші. Ташкентте өтіп жатқан Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінің аясында Қытай президенті Си Цзиньпин мен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев кездесіп, екі елдің қарым-қатынасын жақсарта түсу жайын талқылады. Қытай президенті Си Цзиньпин жұма күні Ташкентте Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесіп, 5 жыл бұрын стратегиялық әріптеске айналған екі елдің арасындағы ынтымақтастық жедел дамып келе жатыр деп мәлімдеді. Си Цзиньпин Жібек жолы экономикалық белдеуімен Қазақстанның Нұрлы жол бағдарламасын бірлесе жүзеге асыруды ұсынды. Қытай президенті ауыл шаруашылығы мен энергетика салаларындағы байланысты күшейтуге шақырды. Қытай тарабы Қазақстанның 2017 жылы қытайлық туризм жылын өткізу жоспарын қуаттады. Қытайлық ақпарат арналарының хабарлауынша президент Назарбаев қытайлық әріптесін коммунистік партияның 95 жылдығымен құттықтап, Қытаймен достық және өзара сыйластыққа негізделген қатынасты дамыту маңызды екенін айтқан. Назарбаев автомобиль өндірісі мен химия өнеркәсібінде бірлескен жобалар ашылуына ынталы екенін мәлімдеген. Швейцарияның Сион қаласы шопырсыз өз бетімен жүретін жолаушылар автобусын сынап көріп жатыр. Пост бас компаниясы елдегі алғашқы автономиялық автобуспен Сион қаласының ішінде жолаушы таси бастады. 11 орындық электр қуатымен жүретін екі автобус сағатына 20 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Сынақ кезінде шопырсыз көліктер жолаушыларды тегін тасып жүр. Көліктер арнайы сенсор құралдарымен GPS арқылы кедергілерді айналып өтіп, маршруттарынан жаңылмай жүреді. Автономиялық автобустардың әсіресе мүмкіндігі шектеулі адамдар үшін қолайлы екені көрінген. Көлікті жасаған франциялық Навия компаниясының инженері Фредерик Сарто бұл автобусты болашақтың көлігіне балайды. Бүгінгі жер әлеміне жеткен кейбір маңызды оқиғалар рет осындай болып шықты. Апта соңы баршаңызға жайлы өтсін, тағы жүздескенше күн жақсы.